ішіп ішіп кеттіңдер, кім жинайды енді? Сосын бір емес, екі емес, үш май неғып тұрсыңдар бір столда. Мен қымбат маймын ғой, мамалар ғана жейтін. Біз енді средний маймыз. Иә, бізді балаларға бере салады ғой әйтеуір. Холодильникке апаш, біз көп сөйлемей ашып кететін болдық қой. Өмір осы ғой, түбіндегі бір екі қасық іштеріне сыймай қалады ғой. Қатып қалатын болдық қой, пакетке салшы. Ой, келе жатырық, не болды сонша, сендерде бір қоймайды екенсіңдер, жан жақтан жамырап деп жинап тастадым да, қарап қалсам балам нутелланы сыртымен жеп тұр ғой. Өлі мына баланы алатын адам бар ма? Және ем сол оның ішіндегісін дейді, сыртын жемейді. Қоясаш, құрсын, шылатпаш бұл бәлені деп апарып қойдыңдар жаққа. Сөйтсем қиратады, қазір қиратады мынау, алыңдар. Ай бәле құрлар ай деп алдымда апарып тастадым. Кухняға кірсем, кухняда ыдыс толып тұр екен, сыртқа шығайын деп мама дедім. Телефон қарап тұрып тастың иә бізді, иә магазиннен кеше келіп іріп кеттік қой. Біз тап тазамыз, бізге тиіспей ақ қой, кеше жеп қойған. Осының балалары келіп біздің екі үш бауырымызды сындырды. Екі үш күнде кетеді ғой, шыдайық енді. Көп сөйлей бермеңдер дедім да, ыстық суды ағызымды күйдіріп күйдіріп жуып жуып қайтадан төңкеріп төңкеріп давайте деп кухнядан шығып кеттім.